Астана көшірусіндегі Қазақстанның тәжірибесін жіті зерттеп, біраз ұтымды шешімдерді түртіп алдық дейді Индонезия Республикасының елшісі Мухаммад Фаджрул Рахман Мырза Қазақпарат агенттігінің тілшісіне берген сұхбатында. 2024 жылы оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерінің бірі Индонезия астанасын ресми түрде Жакартадан Нусантара дейтін жаңа қалаға көшіреді. Бұл әріптестіктің бірінші міндеті Астананың өзін сумен қамтамасыз ету жүйесін зерттеу еді. Көлік мәселесі қалай шешілуі керек? Тігінде зерттедік. Тұрғындарға білім беру, денсаулық сақтау желісі қалай жолға қойылғанын анықтадық. Сонымен бірге мемлекеттік қызметшілерді Алматыдан Астанаға көшуге қалай ынталандырғандарыңыз да біз үшін маңызды. Олар қандай негіздеме бойынша көшті, көш ақысын қалай субсидияладыңыз. Соның бәрін білу қызықты болды, дейді елші. Соның ішінде Индонезияның жаңа астанасы Нусантараның инфрақұрылымын дамытуға, көлік желісін жолға қоюға қазақстандық екі компанияның қатысатыны туралы меморандумда бар. Сергек пен бақылау камералары бойынша әріптестік орнату көзделіп отырса, Паккур компаниясы мен ақылды қала жобасы бойынша тәжірибе алмасқымыз келеді, дейді Индонезия елшісі Мухаммад Фаджрул Рахман Мырза. Үндістан 2028 жылға қарай энергия өндірісін 100 миллион тоннаға дейін ұлғайтпақ. Бұл үшін үнділер жерасты көмір өндіруді 3 есеге дейін арттыруды көздеп отыр. Бұл шара Үндістан экономикасына серпін береді. Осылайша билік шетел инвестициясын тартуды және отандық құрал-жабдықтарды шығаруды ынталандырғысы келеді. Бұл туралы Financial Times хабарлайды. Бүгінде бұл елде көмірге балама отын жоқ. Халықтың энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін арзан әрі қол жетімді отын көзі болып табылады. Ашық карьерлердегі қор таусыла келді, сондықтан жерасты өндірісін ұлғайтуға тура келеді. Бұл елімізге импорттан біртіндеп бас тартуға мүмкіндік береді. 2030 жылға қарай Үндістанның отынға деген қажеттілігі жылына 1,5 миллиард тоннаға жетеді. Соған қарамастан уақыт өте келе еліміз отын экспорттаушы мемлекетке айналады деп сенеміз. Көмір өнеркәсібі министрлігінің мәліметі бойынша 2022-2023 қаржы жылында елдегі көмір өндіру 14,7% өсіп, 900 миллион тоннаны құраған. Биыл бұл көрсеткіш 1 миллиардтан асады деп күтілуде. Еуроодақтағы жалақы деңгейі ең жоғары мемлекет Швейцария, деп жазады Global Finance. Мұндағы жалақының деңгейіне банк және қаржылық қызмет көрсету секторлары ықпал етеді. Оған қоса еуроодақтың басқа елдерімен салыстырғанда Швейцарияда салық әлдеқайда төмен. Ең жоғары жалақы алатын елдер рейтингінде Исландия екінші орында болса, үздік үштікті Люксембург түйіндеді. Одан кейінгі орында Норвегия мен Бельгия, ал одақ аумағындағы ең аз еңбекақы Болгария, Румыния, Хорватия, Венгрия және Польша да төленеді екен. Гендерлік жалақы алшақтығы еуроодақ бойынша 2021 жылы 12,7% құрады. Блоктағы басқа елдермен салыстырғанда ең үлкен айырмашылық Эстонияда 20,5% болды. Ал ерлер мен әйелдер еңбекақысындағы ең аз алшақтық Люксембургте еді. Алайда 2023 жылы гендерлік жалақы айырмашылығы 13%-ке дейін өсті. Еуропадағы ең жоғары жалақы төленетін секторлар қаржы, сақтандыру, электр энергетикасы, тау-кен өнеркәсібі, ақпараттық технологиялар, бөлшек сауда және білім беру саласы, ал әкімшілік қолдау, қонақ үй бизнесі және құрылыс секторындағы мамандар ең төмен жалақы алады екен. Ғалымдар қуаты күшті ғарыштық сәулені анықтады. Телескоп Эррей жобасының астрофизиктері құш жолы сыртынан келген қуаты өте жоғары бөлшекті тапты. Бұл туралы Юта университетінің сайтында хабарланған. Дәл осындай аса қуатты бөлшек бұрын 1991 жылы ғана байқалған болатын. Зерттеушілер бұл құбылысты Жапон мифологиясындағы күн құдайының атымен Аматерасу деп атады. Бір қызығы, бөлшектердің энергиясы басқа галактикалардан жерге қарай келетін ғарыштық сәулелер үшін теориялық тұрғыда болжанғаннан әлдеқайда жоғары. Ғарыштық сәулелер келген тараптан бірде-бір маңызды астрономиялық нысан анықталмады. Бұл әлі де ғылымға беймәлім астрономиялық құбылыстардың болуы мүмкін екенін білдіреді, деді зерттеу авторларының бірі профессор Джон Беллс. Университет 1991 жылы 700 шаршы шақырым аумақты қамтитын телескопиялық тордың көмегімен бақылау тарихындағы ең қуатты ғарыштық сәулелер тіркелгенін еске салады. Астрофизиктер галактикадағы еш нәрсе мұндай ағынды тудыра алмайтынын айтады. Ал бөлшектің қуаты ғарыштық сәулелер үшін теориялық тұрғыда бұрын болжанғаннан да жоғары болған.